Барлықтарыңызға қайырлы күн! Француз тілін үйрену каналына қош келдіңіздер! Бүгін біз сіздермен ауа райы туралы сөз қозғайтын боламыз. Күн керемет болып тұр дегенді французша «Il fait un temps magnifique» немесе «splendide» деп айтамыз. Бүгінгі ауа райы қандай деп сұрау үшін «Quel temps fait-il aujourd'hui?» деп айтамыз. «Quel temps fait-il aujourd'hui?» Le temps est clair, яғни бүгін ауа райы ашық, күн ашық. Le temps est clair. Il pleut, жаңбыр жауып тұр немесе жаңбырлы. Il pleut. Il neige, қар жауып тұр. Il neige. Күн салқын. Il fait froid. Il fait froid. Күн жел. Il fait du vent. Il fait du vent. Немесе егер күн қатты жел дейтін болсақ, il fait grand vent. Сыртта температура қандай болып тұр деп сұрағымыз келсе, quelle est la température de l'air? Quelle est la température de l'air? Мінекей, достар, бүгін біз сіздермен ауа райына қатысты сөздерді талдадық. Назарларыңызға көп рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар!